Zombie apocalypse. Так, 3, 2, 1. Барлықтарыңызға сәлем, достар, сендермен бірге мен Нұрсел Шоу. Да, достар, бүгін біз 4x4 мынандай классик режимде ойнайтын боламыз. Міне классик, ана кірпіштер берді, сенде бір кірпіш дүниеде тетігін тап бар қалан деген. Короче, бүгін менің айтарым, бүгін бізде конкурс, яғни иә конкурс. Қатты не деуші еді, короче, қатты ана үлкен конкурс емес, мини конкурс. Яғни ол мини конкурстың призі біреу-ақ болады. Яғни ол призі мен Greenwix серверінде қазір ойнап жатқан тиммейт өлмеді. Красавчик, красавчик, молодец. Короче, сол MVP аккаунт. MVP аккаунт менде бар, сол MVP аккаунт паролін беремін сендерге. Оған қатысу үшін шарттары: ең біріншіден, описаниядағы спонсорға тіркелу. Ой, бүкіл спонсорда шығады солай енді. Спонсорсыз қалай конкурс болады? Иә. Қазір мынау Айгамында қызыл ма? Короче, соған кеттік. Қызыл емес па? Қандай екен білмеймін. Лаймовый екен. Біздің тиммейт сынып тастады, енді кровать қалдырмапты. Хоть килл алатын шығармыз, кеттік. Так, мынаны ұрып қалайық. Біреу өлтірдік. Так, екіншісі анау өлтірді. Бір килл жетеді. Енді басты аккаунт MVP шарттары, сол спонсорға тіркелу. Егер конкурсқа қатыспайтын болсаңыздар, жай ғана спонсорға тіркелсеңіз, сіздерден өтініш. Өйткені ол спонсорлар, көп подписчик келеді деп үміттеніп менен спонсор алып тұрады да, оларға аз-ақ бір бес-алтауы барса дым болмай қалады ғой. Так что просто қазір көріп отқан адам, сен ол спонсордың орнына өзіңді қойып көрші, сол кезде қалай болады? Мысалы, сен кәдімгідей ақшаға спонсор аласың, саған дым келмейді, жаман сезімде боласың. Сол сияқты просто та әшейін конкурс қатыспай дым істемесең де, анау спонсорлар деген жерге кіріп тіркеле сал, сонымен болды. Болды дегенде, екінші шарты сол, осы видеоға лайк басу, яғни көп лайк болады. Сосын комментарияға мен қатысам деп ВК-ларын қалдыру, немесе Дискордта болады, кейбіреулерде ВК жоқ. Мысалы, мен ВК-ға анау мынаның артын бұзып қойып, кровать подсосать етіп кетеді. Иә, яғни менде ВК жоқ, тек андай сайттан кіремін, Гуглдан, иә. Сол сияқты кейбіреуде ВК жоқ, ДС бар болуы мүмкін. Менде Дискорд, яғни ДС дейтін білмейді. Қазір мына көктерді сындырдық, хоть бір кровать болсын алдық, мынаны айналып жүріп ұрып өлтіріп тастайық. Мен айтпақшы, кішкене скиллімді қайтарып алдым. 2 күнде бір рет, күніне бір рет солай ойнап қайтарып алдым енді. Так, мынаны соло раш ете аламын екен көк команданы. Аналар мынада палкамен неғып жүр деймін да. Все, раш еттім десек те болады, өйткені закупленный адамды өлтірді. Мына жақта біреу тұр ма? Мынау не істеп тұр? Отырмай ма кішкене? Все, мынаны екі удар беріп жіберейік. Мынаны ұрып үлгердік, иә, үлгердік. Енді қайтып мынаны бұзамыз да, бір удар, бір қыпсы қалды, киркамен ұра салайық, болды. Так, енді комментарияға мен қатысамын деп ВК жазу және вид жүйесін ашу. Қатысатын болсаңдар, ана вид жүйесі, яғни сіздер сол спонсорға жазды ма, мен тексеретін боламын. Өйткені сол, өйткені сіздер қатыспасаңыздар, тағы да айтамын, өтініш жазылсаңдаршы просто спонсорларға. Яғни мен тағы айта кететін, егер сізде М В П-дан да мықты иллюминатор премиум аккаунтыңыз болса, және де сіз осы конкурсты ұтсаңыз, оның орнына мен сізге жиырма мың коин бере аламын. Менде басқа коин жоқ, көп берейін. Өзімде бар коинді беремін, если коин деп жазатын болса ұтқан адам. Так, мынау багаж дейтін не істеп жүр? Ей, мен килым болды, мә, мал екенсің. Так, енді біз төбеге көтерілдік. Мына тұрсайшы. Мынау не істеп тұр деймін да, жол бермей ма кішкене иллюминаторға? Иллюминатор сенен үлкен, білесің бе? Так, енді тәрбиесіз болып қалған мынау. Ағасын сындырайық деп еді, ол да болмады. О, кровать ашық. Ха, бағана мен килымды алғаным үшін. Вот, енді қызылдарды сындырамыз. Мынау закупленный адам жүр. Ойбай, менде хпаз екен ғой. Айналып кетіп бүйтіп ұрып жіберіп бір килді аламыз. Енді мынаны ұрып өлтірейін деп өлтіріп тастапты. Бір қызыл қапты. Арттағы шумға мән бермеңіздер. Так, сонымен, бәрін бүгінгі не болғанын айта кетейін. Яғни бүгін конкурс. Басты приз МВП. Бірінші шарт мен каналыма тіркелу және спонсорға тіркелу. Екінші шарт осы видеоға лайк. Үшіншісі комментарияға мен қатысам деп ВК қалдыру және вид жүйесін ашу. Ал енді сіздермен болған мен демей ақ қояйын. Енді короче концовкаға кеттік, концовкаға барайық, иә. Болды, кеттік. Көте. Так, міне концовкаға келдік. Конкурсқа қатысыңыздар, ұтпаймын демеңіздер, себебі мен де ұтпаймын деп жүретін үнемі конкурстарда. Сосын бір кезде қарасам, қанша конкурс ұтсам, негізі анау кішкентай конкурс, кішкентай деп ғой, қатты мини конкурстардан ұтсаңыздар да ол ұтыс болып саналады. Так что еш өйтіп мұңаймаңыздар. Енді видеоға лайк басыңыздар. Иә, басқа не? Енді мен осы не айтарымды да білмей қалдым ғой, даже не дейтінімді де ұмытып қалдым дегенде бір сөз өйтіп дайындаған жоқпын. Мә, ана лоббидан ары ұшып кеттік қой. Айтпақшы, МВП мынандай лоббида ұша алады, мультиверсін бірге дейін көтере алады, Косоки 1, Defender 4. Мен киттарын айтып отырмын, если Майнкрафт түсінбейтіндер болса. Енді давайте конкурстың жауабы бір аптадан кейін или одан аз білмеймін шығады. Короче, давайте.